Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Ләйләгүл. Бүгін біз сіздермен құрамына сода қосылмайтын және де үйде қалып кеткен ашыған сүттен дайындалатын блиниді дайындап көретін боламыз. Ендеше менімен бірге болып, видеоны соңына дейін көріңіздер. Және де келесі шығатын видео рецепті жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Қажетті заттарын дайындап аламыз. Барлығын видеоның астындағы описание бөліміне жазып қалдырдым. Ең алдымен қантымызға жұмыртқамызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Енді тұзымызды қосамыз, араластырамыз. Енді ашыған сүтімізді жылытып, қоспамызға қосамыз. Ашыған сүт болмаса, таза сүттен де дайындасаңыздар болады. Менде осындай қалып кеткен сүт бар екен, содан осылай блини жасап қойдым. Енді ұнымызды аз-аздан електен өткізіп қосамыз. Жартысын қосып, електен өткізіп, араластырамыз. Барлық ұнымыз біріккеннен кейін қалған сүтімізді қосып, тағы да араластырамыз. Енді қалған ұнымызды қосып, тағы да араластырамыз. Барлығын араластырып алғаннан кейін ыстық қайнап тұрған су құямыз. Осындай қоюлықта болады. Дәл осының үстіне ыстық қайнап тұрған су құйып, тағы да араластырамыз. Біздің құймағымыз сұйық болуы керек. Енді осының үстіне сұйық майымызды қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып алғаннан кейін ожаумен 5-10 минуттай сапырып аламыз. Дәл сол кезде табамызды қыздырып қоюды ұмытпаймыз. Біздің табамыз қатты қызып тұру керек. Қызып тұрған табамызды майлаймыз. Майды 1 рет қана жағамыз. Содан кейін келесі блиниді пісіратын кезде жақпайтын боламыз. Дәл осылай табамызды майлап аламыз. Тек 1 рет қана май жағамыз. Енді блинимізді аз-аздан құйып пісіретін боламыз. Дәл осылай құйғаннан кейін бетіне тесіктер шығады және де барлық жері осындай аппақ болуы керек. Сол кезде аударып екінші жағын пісіріп аламыз. Екінші жағы бізде бірінші жағынан қарағанда тезірек піседі. Сондықтан күйіп кетпес үшін жақсылап қадағалап отырыңыздар. Бір блиннің көлемі 1 секунд немесе 2 секундтың ішінде пісіп шығады. Оттарыңыздың асты қатты қызып тұратын болса, тезірек пісіріп аласыздар. Және де блиниге арналған табаға емес, кез келген табада пісіре бересіздер. Бұл менде тамақ пісіріп жүрген таба. Осыған пісіре беремін. Диаметрі 28 см. Сондықтан менде дәл осы рецептен 15 штук блини шықты. Егер де сіздерде кішілеу диаметр болса, онда көптеу блини шығады. Және де менің каналымда содамен жасалған блинидің видео рецептісі бар. Қазір жоғарыдан сілтемесі шығады. Кіріп қарап көрмеген болсаңыз, міндетті түрде кіріп қарап көріңіз. Және де ол жерде дастарханға қалай әдемі оформлениямен ұсыну керектігін көрсеткен болатынмын. Сондықтан міндетті түрде видеоны жіберіп алмай қарап көріңіз. Каналға тіркеліп, алдағы шығатын видео рецепті жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басуды да ұмытпаңыз. Біздің блинimiz дайын болды. Дәл осылай жұмсақ, ажурный болып шығады. Ешқандай қатпайды. Қолымызбен ұстағанда жұмсақ болып тұрады. Егер де сіздер қамырларыңызды жұқа құйып қоятын болсаңыздар, шеттері кішкене осылай қабыршақ тәрізді болып тұрады, бірақ та ол қатты деген сөз емес. Егер де солай болып тұрса, онда кішкене 5 минутқа салафанға салып орап қойсаңыздар болады. Біздің блинimiz дайын болды. Өте жұмсақ, нәзік блиниді сізде дайындап көріңіз. Өзіңізді және де отбасыңызды тәтті дәммен қуантыңыздар. Сіздермен бірге болған Ләйләгүл. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар. Пока-пока.